Алматы Панфилов аудандағы балық шаруашылығы бұл тұңғыш рет бекіреден уылдырық өндіріп нарыққа шығармақ. Мамандар жасанды тоғандарда өскен бақтақ пен бекірені өз уылдырығы есебінен көбейтіп жатыр. Бұл кәсіпорын 250 мың шабақ шығарды. Шаруашылықтың жоспарларымен өңірдегі тілшіміз Қуаныш Қанатұлы танысып қайтты. Шаруашылық бил инкубаторға 300 мың уылдырық салды, 250 мың жетіліп шабақ қайналды. Осы уақытқа дейін уылдырықты шетелден әкеліп жүрді. Ғалымдармен тығыз байланыс орнатып, балық санын өз күштерімен көбейтуге кірісті. Бақтақ деген балық міне осы, 6 жасар, салмағы шамамен 3,5 килограмм. Бұл балық бил 2,5-3 мыңдай уылдырық берген. Бақтақты кейде патша балығы дейді, негізден тау өзендерінде мекен дейді. Шаруашылықта қазір екі түрі өсіріліп жатыр. Былтыр балық азығы мемлекет тарапынан субсидияланды. Балық өсірушілер биылда көмек болады деген үмітте. Балықтың жемін шетелден алдыртамыз. Себебі отандық азықтың сапасы төмен. Өткен жылы мемлекет қаржылай көмек көрсетті. Биылда осы бағытта жұмыс істеп жатырмыз. Бекіре тұқымдас балықта Жетісуға жерсініп қалды. Биыл алғаш рет одан қара уылдырық алынбақ. Сондай-ақ балық өңдейтін цех салып, дайын өнім өндіруде жоспарланып отыр. Бізге күздің күні икра шығатын болса, икраны консервілеу басталады. Біздің енді алдағы жоспарда көп мөлшерде шығаруымыз керек деп жоспарлап отырмыз. Сондықтан біз қазір Алматыға тасып жатқаннан гөрі осы ауданда өзім шығарсақ, бізге көп жеңілдік болар еді. Ал келер жылы шаруашылық балықтан басқа түрлерін де көбейтуді көздеп отыр. Бірінші кезекте тұқы тұқымдас балықтар қолға алынбақ. Қуаныш Қанатұлы, Самат Розалинов, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысы.